Тау мен түйе тірегім жер төсінде. Түйе түйе ертегім ер кешімде. Қара нарлар бордықпай барады әлі, әлемнің ұлан қайыр өлкесінде. Жанарында қайғым мен қуанышым, тарихым жазулы тұр өркөшінде. Даналығым үстінде шаңырақ боп, балалығым ойнап жүр желкесінде. Дүниенің мейірім махаббаты, апамның түйе жүнді көрпесінде. Түйе мінген қазақты тосып отыр, тарих келешектің көмбесінде. Атан өлсе, бір ана ұл табады, асуларда атаным өлмесінде. Ең бірінші адам серік ит болған 13 мың жыл бұрын. Одан кейін қой, сиыр сөйтіп, түйені үйретіп, ең соңында 6-7 мың жыл ғана бұрын жылқыны қолға үйретуге қолы жеткен екен адамзаттың. Содан кейін жылқыны үйреткеннен кейін мынау жылқыны ең бірінші бұлар көшпенділер неге арбаға жекті ғой. Ал арбада жеккенде бірінші дөңгелек пайда болды. Дөңгелек бүкіл техниканың негізі осы дөңгелекке байланысты. Төрт түлік малдың ұлығы, қара жердің қайығы аталып, құла дала, қағыр шөл, құмды өлкенің апшысын қуырып, жолсыз жота-жота құмдарды тізесімен есіп, шудасымен сызып, өз қомдығына артылған жүкпен мінгескен адамды да ауырсынбайтын. Нар жолында жүк қалмас деген мақал шығартып, оны аңызға айландырып, шіліңгір ыстық пен қақаған аязға қаймық байтын. 40 күндік шөл мен аштыққа шыдап, адамзат үшін асулар асып, тас басатын жол серігі. Мінерде, істетерде керігі болып, шөк десе жатып, әтшу десе тұратын түйе түлігі. Төрт түліктің ең қасиеттісі саналған. Жылқы мен түйенің қолға үйретілуі адамзаттың мәдениет тарихындағы үлкен бір төңкерістік бұрылыс деп айтуға болады. Ол құды бір мына кейінгі мотордың пайда болған сияқты, моторлы көліктің пайда болғаны менен бірдей. Бұның мына адамзат мәдениетіндегі атқарған ролы ол әзіргі мына кейінгі айырпланның пайда болған, ракетаның пайда болған, поездің пайда болған, моторлы көліктің пайда болғаннан кем деуге болмайды. Сол кезде сондай дәрежеде рол атқарған. Қазақ жылқы желден, түйе сордан, сиыр судан, қой бейіштен, ешкі тастан жаратылған деп те қарайды. Осылардың ішінде ойсыл қара жануар ерекше құрметтеліп, мал басы есептеліп киелі саналады. Ойсыл қара түйенің тәңірі деп табынса, оның мүсінін таудағы жартастардың бетіне сызып қалдырған. Түйе көштің салтанаты, жылқы ердің қос қанаты. Түйеге дақ салғанша жылқыға пышақ сал деген сияқты сөз маржандары міне осындай түйеге деген қадір құрметті аңғартады. Батыс пенен шығысқа, шығыстан батысқа, оңтүстікке, солтүстікке бұрынғы ең ертедегі адамзаттың бірінші қатынас құралы бұл жылқы болған әрине. Өнің күйінгі қатынас құралды түйе. Түйенің бұл түзімділігі, шөлгі, ашқа шыдайтындылығы, және оның күштілігі, ауыр жүкті көтерілатын ұзақ, мына жолдарда қайта бұрынғы батыстан шығысқа жүрген жібек жолындағы негізгі қатынас құралы түйе болған. Нұх пайғамбардың қасиетті кемесі тоқтаған деп айтылатын Қазығұрт тауына байланысты аңыз әңгімелер де түйемен қатысты болып жатады. Қалық өлеңінде Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Жетім бота үстінде жатып қалып, ойсыл қара жануар содан қалған делінсе. Қасиетті Қазығұрт тауының шарбасының да түйенің екі өр көшетіне ұқсайтындығы айтылады.
Karab otursak, bökül әлемді топан судан құтқарған Нұх пайғамбардың кемесі қалған Қазығұрт тау туралы аңыз әңгімелердің де түйемен байланысып жатуы тегін емес болар. Біз көшпенді халық Евразия дейтұғын шығысы Сар теңізден батысы ана өзіміз тоқтаған Ақжайыққа шейінге ортада түйесіз көш болған емес. Ал неше күнді неше түнгі жалғаған үлкен ақмылтық Burkasında ülken tütöklerinin varlığında tüyüm küşüldü. Arı dağısını karaytın bulsak, kanlı babamızın tüsünde çekilgen ırduan arbalar, tipte şanalar, tirkemeler onun sırtında. Ütken ana korumlarda nasık bedeti o sürütkü şanalar tüyü götürkelgen eken. Tüyünün boyu men bir deyi kötü öpüretken şananın aslında boyu bir metre, bir yarım metrelik korumda ana sürütkünün aslında kala veredi o. Mınanın özü korumlu yerde su tüyümen alıp getirdiğini kasiyeti. Түйе сірі табандылар атриятына жататын сүт қоректі әрі жануар. Шөлге де қатты аязға да төзімді. Күшті көлік малы. Түйе ежелден шөлді, тұзды аймақтардың табиғат жағдайларына жақсы бейімделген. Аптап ыстықтарда, апта бойына сусыз тіршілік ете алатын бірден бір түлік. Түйенің дене тұрқы әрі, оның салмағы 700-800 kilogram. Мойны ер және ұзын. Түйе бір суды бір ішкен кезде әдетте басқа малдардан 8-10 есе артық ішеді. Яғни қыстың күннің өзінде 30-40 литрге дейін су ішеді. Енді жаз күндері 70-80 литрге дейін су ішеді. Енді бұның не ерекшелігі бар дегенде, бұл түйенің ортаңғы ашқазан өте дамыған. Әдетте су ішкеннен кейін сода сақтап тұрады. Оның кейін түйенің мына терлеген кезде, күн ысыған кезде өзінің ана денесіндегі ыстықтықты парландырып өте төмен. Оның кейін бұлардың ана қан тамырларының ана суды сыртқа таратуы несі өте төмен болады. Және бір ерекшелігі сол денесіндегі су құрамының әдетте 40-50%-ге дейін жоғалтқан кезде ол өміріне қауіп төнбейді. Түйенің кеудесінде, тізесі мен тілер сегінде сүйелді, сірілі, түксіз, тықыр жерлері болады. Түйе шөккен кезде сүйелді жерлері ыстық құмның әсерін сезбейді. Осыған байланысты, түйе ыстық құмға шыдап, шөгіп жата береді. Сондықтан, халық түйені шөл дала кемесі деп те атайды. Мәліметтерге сүйенген кезде түйе өркөшіне 150 грамм килограммға дейін май жияды дейді. Бұл енді жаңағы шөлге шыдамдық энергия қайнар. Енді біреуі түйенің қарнында арнаулы су сақтайтын запас орын бар. Сондықтан түйе негізінен тербездері арқылы терді сыртқа үлкен шығарып кетпейді. Қолда өсірілетін түйелердің арғы тегі жабайы түйелер. Түйе бұдан 4-5 мың жыл бұрын қолға үйретілген. Айыр өркөшті түйенің қолға үйретілген жері Орта Азия. Сыңар өркөшті түйенің қолға үйретілген жері Африка өңірі. Жалпы түйе тұқымы үлкен жақтан 3 түрге бөлінеді. Бұнда негізінен түйенің өзінің сыртқы бейнесі өркөшіне қарай бір өркөш түйені нар, екі өркөш түйені енді қос өркөш түйе деп атаймыз. Бұдан сырт және түйе кейік, жабай түйе. Бұл үлкен жақтан осы үш түрге бөлінеді. Енді бұл нар түйе негізінен мына Африка құрлығы оның кейін араб елдеріне таралған. Енді мына қос өркөш түйе осы Орта Азия, батыс Орта Азия, оны Қазақстан, Моңғолия, оның кейін Ресейдің Астрахан, Қалмақ республикаларына таралған. Дүние бойынша 20 миллион түйе саны бар. Бұның 90% жаңағы айтқан нар, 10% қос өркөш түйе. Енді бұл енді біздің мемлекетіміз жөнінен алғанда біздің мемлекетімізде 320 мың бас түйе саны бар. Бұның енді 50% біздің осы Шинжаңда. 40% ішкі Моңғолда, оның кейін қалған 10% Чинхай менен Гансу өлкесінде таралған. Түйенің Орта Азияда 7 түрлі тұқымы бар. Астрахан түйесі, Маңғол түйесі, Қазақ түйесі,
Сонт түйесі, Алашан түйесі, Түркімен түйесі және Шинжан түйесі. Şinjan'da iki türlü tüy, üç türlü tüy tohumu var. Bunu burun yanında Şinjan tüyüsünün oğuzluk tipi, onun gibi solüstük tipi de bölüp bilgen. 2009 yılı Alçabaşılık Ministerleri Jağınan Arnaulu Mamandar tüyümdastırıp solüstük Şinjan tüyüsün, Cungar tüyüsü, onun gibi oğuzluk Şinjan tüyüsün, Tarım tüyüsü de Arnaulu at berip bekittiğin. Onun sırt, yani bizde Mauri Kazakap Tönemel Odan'da uzun kırpık diye tohum var. Bu yine de memleket çağından tanılmaydı. Bırak yine bizim Abdönöm rayonunun özünün ciğerlik diye tohumu. Osınav tüyelerden şindegi tağı bir erekşe tohum, Oralbay uzun kırpıklı tüyesi. Бұл түйе Мори Қазақ автономиялы ауданы Бостан ауылында бағылады. Қазіргі жалпы саны 100 бас айналасында. Бұдан сырт Шонжа ауданында да бар. Оралбай ұзын кірпікті түйесі құмды шөлдерде жасайды. Сүйекті, басы қалыпты, аузы үлкен, дөңгелек жақты, жүні ұяң, мол, кірпігі ұзын, әр көзін жауып тұрады. Мойны жуандау, көкірегі ұшасы кең әрі терең. Басқа түйеден ерекшелігі сол қас ұзын, кірпігі, кірпікті қасты. Оның кейін жүн өнім өте жоғар. Бұл басынан, бақайының басына дейін жүн өсет, жүндес. Оның кейін жүнінің сапалылығы өте жақсы. Оның қыл, чуласы өте аз. Жалпы түбіт мөлшері осы жалпы жүн мөлшерінің 80%-ына дейін түбіт. Енді жүн өнімділігі жағынан да әдеттегі түйелерден 2-3 есеге дейін жоғары болады. Ең жоғары болғанда 23 килограммға дейін жүн береді. Енді әдеттегі жерлік түйелер орташа 5 килограмм, енді ары болғанда сол 6-7 килограммға дейін жүн береді. Жүндес. Адамды еткіндікті, малды шөпкіндікті деп қараған ата-бабаларымыз түйенің жаратушы бірін ойсылғара деп атаған. Сосында шаруаның бір-бірі ойсылғара түйе сүрген жарылқап болып бана. Көзі жарық жұлдыздай, мойны иіл қобыздай, құйрығы бар қамшыдай, өркөші бар шомшыдай. Маң-маң басқан, маң басқан, шудаларын шаң басқан, төрт аяғын тең басқан, екі өркөшін қом басқан, шөк дегенде бық деген, арты биін жүк деген. Ойсыл қара барасы түйе бассын үйіңді, түйе басса үйіңді, кие бассын үйіңді деп ақ тілек білдірген халқымыз түйені өзінің арқа сүйер сүйенішіне киесіне балаған. Сондықтан да түйені малдың қасқасы, төрт түліктің төресі атаса керек. Деректерге сүйенсек, батыс Жетісу, оңтүстік және орталық Қазақстаннан табылған петроглифтерде түйенің бейнесі кең тараған. Оқшау тұрған бейнелердің арасынан өркөш төрінен қысқа сызықтар түріндегі сәулелер шашыраған түйенің суреті көзге айрықша көрінеді. Моңғолия, Дөрбелжін, Тайхар Гулын, Хафтыгисат жерлеріндегі жартастардан да түйенің осындай суреттері жиі жолығады. Кейде күн бейнелі адам, кейде сәулі шашыраған түйе, жабайы бұқа бейнесінде сызылған. Бұл мифологиялық ойлау сатысындағы қола дәуіріндегі адамдардың туындысы. Сымаченің тарихи жазбаларында түйе түлігі бағанағы біз айтқан секілді ғұндар өсірген ерекше түліктердің қатарына жатқызылған. Яғни бұл кезде орта жазықтағы, кіндік жазықтағы, түнязыда халықтар үшін бұл таңсық мал саналған, таңсық түлік саналған. Ханзулардың тіліндегі лото дейді, ханзулар түйені лото дейді. Бұл сөздің ғұндардан барғанын ғалымдардың өзі мойындайды, ал менің өзімнің жорамалым бойынша болған кезде бұның алдыңғы буыны ло, бұл сыңар өркөшті түйе.
Al артындагы тоо бул кос өркөчтү түйө. Онун себеби ло дегендин эжелги окулуу лок. Бул тилимизде биздин азыркы тилимизде өлөк деген сөз. Ал соңгусу соңгу буунун окулуу эжелги окулуу төк. Бул түрк тилиндеги төгө деген сөз. Ягъни алар орто жазыктын тургундары эжелги ханзулар ал түйө багууду солтүстүктөгү көршүлөрүнөн үйрөнгөн жана биздин тилимиз аркылуу барган сол атаудун өзү лото деген атаудун өзү. Зерттеушілер, біздің заманымызға бір жаңалық орнықты, яғни көшпелі шаруашылықтың дамуына байланысты, қос өркөшті түйелердің, бактериандардың басы көбейді. Олардың сүйектері Андронов мәдениетінің ең ежелгі қоныстарынан табылды. Ал одан бергі дәуірлерді түйегі табыну, ірге тепкені анықталып, оның қыштан жасалған мүсіндері мен жартастағы бейнелері тіркеуге алынып отыр дейді. Ертедегі адамдардың түйегі табынып, оған тәңір ретінде мәміледе болғандығын аңғару қиын емес. А қазақтың ойы, ол іштеңгеден қорққан жоқ, аттың үсті жердің төрт аяғы арқылы және аттымен байланысты да содан кейін аспанға, жұлдыздарға, көкке табынып, одан кейін оның ойы шарықтап, жағы бүкіл әлемдік мына масштабтағы миы кеңейіп сондай бір не пайда болған адамды шарықтау шегі. Төрт түлік малдың сүтін, етін жеген адам оның мына пассионарлық энергиясы суды тасқын судай тасып тұрады. Адам деген жағы жігерлі, күшті бойындағы күш жігерін қайда жұмсарын білмейді. Жылқы қолға үйретілгеннен кейін соғыстар басталды. Отырықшы халықтарды бірін-бірін араластырып, бір мәдениетпен бір мәдениетті, бір халықпен бір халықты, бір құрлықпен бір құрлықты жағы араластырып, сол тарихтың қозғаушы күші, тарихтың генераторына айналды. Түйені алғаш жүк тасымалдау мақсатында көш көлігі ретінде үйреткен. Ерте замандардағы ел мен елдің арасындағы сауда саттық түйелі көш керуендер арқылы жүргізілген. Тарихи деректерде Самарқан саудагерлерінің сапарға жібек жолы арқылы 30 мың түйемен шыққандығы жазылған. Жібек жолы мәдениеті дейміз ғой енді. Қазақтың осы жасаған өңірінің. Қазіргі қазақ даласы мен Орта Азиядан жібек жолының әсіресе солтүстік жібек жолы менен Сахара жібек жолы дейміз. Дала жібек жолы қазақ даласынан өткен. Осы жібек жолы пайда болғаннан тартып қазақтың ата-бабасы кейінгі қазақты қалыптастырған тайпалар, ұлыстық елдер жібек жолы саудасы менен құды басқа ұлттармен ұқсас айналысқан деген сөз. Демек осы барыста және сол қазақтың төрт түлік малының ролы өте зор болған. Жібек жолының ашылуы, жібек жолының кейінгі пайда болуының өзі де біз егер адам факторынан басқа факторды іздесек, бұндағы ең басты нәрсе және де осы жылқы мен түйенің еңбегі деуімізге болады. Осы көліктің егер жылқы мен түйе болмаған болса, онда жібек жолының да сол кезде ашылып, жібек жолының да бұндай дамып қалыптасуы екіталай еді. Ертеде қазақ даласында түйесі көп адамдар аз болмаған. Қазақстанда қолға үйретілген айыр өркөшті түйенің қол тұқымы көбірек кездеседі. Оны кейбір аймақтарда айыр түйе деп те атайды. Айыр өркөшті түйенің жабайы түрі қаптағай деп аталады. Ұрғашсын әнген еркегін бұра дейді. Айыр өркөшті түйе ғылыми тілде бактериан деп аталады. Оның денесі ірі, салмағы 450-де 690 килоға дейін жетеді. Қазіргі кезде айыр өркөшті түйенің қолға үйретілген үш қол тұқымы бар. Олар қалмақ, қазақ және маңғұл қол тұқымдары.
Жонго мен Қазақстан, Маңғолиядағы көп өсіретіні Қазақтың айыр өркөшті түйесі. Ол құрғақ далалы шөл-шөлейтті жерлердің табиғи жағдайларына жақсы бейімделген. Аңызға ыстыққа, үскірік аязға төзімді келеді. Қос өркөш түйелердің жалпы ерекшелігі суыққа өте төзімді. Оның кейін жүн өнімділігі жағынан нарға қарағанда жоғары. Әдетте 5-6 кг-ға дейін жүн береді. Оның кейін жүннің сапасы өте жақсы. Жүн ана түбітінің талшық жіңішкелігі өте жіңішке. Әдетте ешкінің түбітіменен барабар келеді. 14-16 микрометрге дейін болады жіңішке. Қос өркөш түйенің бұның ет түсімі жағынан да бұл өте жоғары болады. Әдетте 52% болады. Ет түсімі өнімі өте жоғары. Енді бұл әрқайсы райондардың өз жерлік жағдайына қарай енді сәл фарқ болады. Негізінен үлкен жақта негізінен бар қарайлас болады. Сыңар өркөшті түйені ғылыми тілде доромдер дейді. Қазіргі кезде қолда аруана деп аталатын қол тұқымы өсіріледі. Жабайы түрі жойылған. Оның жалпы аты нар. Ұрғашысы мая, немесе аруана. Еркегі үлек. Сыңар өркөшті түйе ыстыққа төзімді, бірақ қатта язға шыдамайды. Қазір бұл түйені көлік ретінде пайдаланудан көрі, еті, шүбәті және шудасы үшін өсіру пайдалы. Нар түйенің негізгі ерекшелігі нар түйеті сүтті келеді. Оның кейін ет түсімі, жүн өнімі жағынан біздің қос өркөш түйеге жетпейді. Енді ол және бір жағынан сүтінің майлылығы құрамы жағынан да біздің қос өркөш түйеге жетпейді. Сүті сәл сұйық болады. Ыстыққа шыдамды. Оның кейін біздің қос өркөш түйеге қарағанда жүйрік, мініске төзімді, алыс жолға жүруге шыдамды келеді. Түйенің ұрғашылары 3-4 жаста, буралары 5-6 жаста жыныстық жағынан толық жетіледі. Сыңар өркөшті түйенің буаздық мерзімі 1 жыл. Айыр өркөшті түйенің буаздық мерзімі 14 айға созылады. Түйе 2 жылда 1 рет боталайды. Ботасы нәзік, ерекше күтімді қажет етеді. Түйе 30-35 жыл жасайды. Түйе түсінің 40-ына қарап, түйенің қаншаға келгенін айырған. Ал енді түйе түсінің 40-ын әр жердегі біздің малшылар әртүрлі айтады екен. Енді негізінен алғанда түйе 5 жасында 1.40, 7 жасында 1.40, 17 жасында 1.40 деп айтады. Ал кейбір малшыларымыз жоқ олай емес, ол 7 жасында 1.40, 9 жасында 1.40, 17 жасында 1.40 деп айтады. Ал осы 40-ының алдында бұл тістің шетінің кеткен бұршақ салған дейді. Осыған қарап бұл түйенің қанша жасқа келгенін айырады. Жабайы айыр өркөшті түйе Қазақстанда 18-ші ғасырға дейін жойылмай, ұсақ үйірмен тіршілік етіп келген. Сирек кездесетін жануар саны 400-600-ден аспайды. Үй жануарлары ретінде Орталық Азияда және Қазақстанда өсіріледі. Жабайы айыр өркөшті түйе қолдағылардан айырмашылығы, өркөштері кішірек және аяқтары ұзын келеді. Бұрынғы кезде түйеге ек, біздің осы жерлік түйенің негізгі ата тегі, біздің жерлік түйе осы түйеге ектен өзгеріп, осы қолға үйретілген деген көзқарас бар болатын. Енді қазіргі кезде осы түйе кейікпенен жерлік түйенің қанын, ген типін тексеру арқылы бұлардың туысқандық, ара қатынасы, жақындығын тексерген кезде бұл түйеге ектің және өзі бөлек бір тұқым екендігі, яғни осы қос өркөш түйенің және бір түр екендігі анықталып отыр. Бұйда салма түйе малының жалпы есімі. Ұлтымыз түйені кие тұтып, ойсыл қара, кейде көн мойнақ деп те атайды.
Tüye tülügün onun ösü bönü zandalığı boyunca bota, taylak, boğurşun, büldürşün, navşa, buzbaşa, engen, boğura, pişilgenin atan deb ataydı. Sol jılgı bota, yeni keler jıl taylak buladı. Ne taylaktan örülüy, ol tüye qatarına qosılıp ösüp kedet. Al bunun 3 jasqa tayağan urğaşısının atın büldürşün deydi. Әлі ана болып бүлінбеген, бүліну қабілетіне енді жеттік келе жатқан кішкене бой жеткен сықылды кезін бүлдіршін дейді. Сонымен жасы деркегін аталығын бұғыршын дейді. Содан ол бұғыршын жынды бас болады, ұл бала сықылды иығымен қағып, соғып, бүлдіршінді көрінсе жығып, тістелеп ойнайды. Міне осы мінездеріне қарай отырып қазақын қойған мақалы, бүлдіршін көзін сүзбесе, Buğuruşun büyüda özürmedi. Bana ekevinin ortasında bunda münezdi kasiyette, ägilegin bir kasiyette. Kazak kalkı tüyelördü, yendi bir kırınan, özünün kasiyetimen tegin tektep. Bertuvar, bekpatça, maya, jelmaya, kolpatça, nar, aruana, jamboz, kospak, bal kospak, nar kospak, Mırza qosbaq, kez qosbaq, ülök dep bölödü. Türkmenin tüyesi menen Kazak tüyesini birleştirip arqılı, biriktirip budandastırıp arqılı. Endi bir nesil qalıptastı. Onu jañagı jarbay, jöñ-jöñ, külgöşögör deydi misalı. Osı sekilde atolar menen atadı. Atadı. Misalı alaşa. Endi osı alaşa turalı alıp aytatın bolsañız, endi Бұл қазақ алаша деген нәрсе не деген кезде өзіміздің тоқыған өрнегіміз мысалы былай айтқанда ала құлағып тоқыйтын. Осы атауды апарып енді түйеге берді деген сөз. Сонда енді осыны түйеге берген кезде енді қайтты десеңіз, жаңағы қазақ осының өзінің мақал мәтеліне де кірді. Алаша будан танытпас, жүгіртіп көшті жартпас. Жараған бура әдетте бір айға дейін сөп жеп су ішпейді. Желге жүні күдірейіп шайырланады. Бұны қазақтар бураның шайыры деп атайды. Жараған бураның иесін немесе жолдан өткен жүргіншіні таптап өлтіргені болған. Бураның осы қатерінен сақтану үшін түйешілер қатты қайыстан немесе темірден қаусар томылдыр жасап кигізіп кескек байлаған. Жараған бураның әттігін басу үшін шайырына қойдың майын ерітіп қойған. Бұны қазақтар қорықтық деп атайды. Жалпы түйе түлігін қасиетті малға балаған ата-бабаларымыз, оның алынбас қамал іспетті мықтылығына сай, тасқын суға салған бөгеудің өзін қара бура деп атаған. Ал бура есті намысшыл келеді. Келеге түскен бура тіпті өр, одан да мықты келеді. Қабырғасын сөксеңде бық етпейді. Сосында жатқан жері даладай, екі өркөші баладай, шудасы жібектей, табаны күректей, қара жердің қайығы алып күштің жайыны, Бура сойған не сұмдық деп буран союға жол қоймаған. Әуелі бураның шудасымен шұқтап ем домда жасаған. Мына енді 6 жасар бура биылдан бастап сол түйеге қосты. Жылда бір ана үлкенін қосатымыз, ол біраз қартайып содан
6 жасар осын тәрбиелеп деп анық жоқта кеше екім болды әкелген. Мынау сол бура жарағандықтан енді уақыты болып сол басылу үшін құйған нәрсе мына. Күйін ұстайды деген секілді. Бура әбден жараған кезде жерекесіне чайыр шығатын, чайыр дейді. Міне қолға жоқ тұрады қарайып. Осыдан құят, тұз құят, май құят. Негізінен мұрнынан да құят, енді мұрнынан құйғанның біраз ондай пайдасы жоқ. Мынау біраз малға зиян жоқ деп құят. Осы бура 12-ші айдың бірінде жарайды. Содан 12-ші ай, 1-ші ай, 2-ші ай дейтін 90 күнде бір ұрттам су ішіп, бір тиын шөп жемей қалшылдап, қаншырдай қатып зіркілдеп тұрып жатады. Желкесінен үлкен сасыған шәйір шығады да бұл ағып тұрады. Бұл шәйір басқа уақытта шықпайды, жараған 93-ші шығады. Нар үйіл үйде қарағандарды жапырып үстіне құлап айбар көрсетеді. Айбарының қиындығы мынандай. Атты кеудесімен бір соққанда ортасынан бөліп кетеді десең болады. Атпен оны қайырып алудың мүмкіндігі жоқ. Ал оның азуы бақандай. Біз көріп жүрген әр қандай хайуанаттың азуы бураның азуына жетпейді. Азуы алты қарыс бура дейтін себебі осы. Қат бура дейтін себебі. Ол тіс деген жерден алмайды. Ана жақпен ана баспен бір басқанда қандай хайуанның жалын дүзіп жібереді, мойнын дүзіп жібереді, жілігін дүзіп жібереді. Міне бұл қабілеттер, бұл қасиеттер басқа малда жоқ. Қара таудай тұлғасы, қара бұлттай шудасы. Қарағанға аунаған, қарайдағар аумаған. Қара белді қапар, қара жолға қадалып, қара бура тұр жалғыз. Қара бураның ашуы, қара даланың ашуы. Қара бураның күркүрі, қара бір күннің күркүрі. Қалшылдағанда қара дәу, қалшылдай декен қара тау. Аталық малдың қайғайсында өш алу қабілеті болады. Бірақ түйенікі өте жоғар. Жазды күні сабап етіне өткізіп жіберген бураның қысты күні сол адымды танып қуатыны бар. Бір көңшөдегі 10 шақты кісі қуатын бураны бір чужи жинап әкеп менің үлкен ағамның қолына бақтырғанын білем. Сонда жәңегінің ішінде Әбілжүністің қызыл бурасы деген бураны жәңегі менің әкелерім айтады, мынау жазды күні пәленбай деген ұрған екен, әлгі соны қуып алады дейді. Шынында ол айтқанда да сондай, ол артып бара жатып бір рет шөгіп жатып апты. Өз жайлауына қарай жүрмегенде жүргісі келмегенде жатып апты. Анаң жүргісі келмейтін жерге барғанда істеген мінезін қарашы. Ана оған бола сабаған екен, қысты күні анау ананы қуып алады. Міне бұл қасиеттен нені көруге болады? Бұның ерекшелігі осы. Жалпы түйе атаулының бұйдақ ашының түйешілер арнаулы құмда өсетін, дүзген ырғай тектес мақтақ аштардан талдап, оны майлап әбден кептіреді. Оның ерекшелігі су тигенде шірімейді, ісінбейді.
Buydağ aşının endi bir basına şıgıp ketpe üşün Bulgardan kepil koyup kiygizedi. Bunu tığırık dep atağan. Tığırıkka tirelu degen söz türkesinin kelip şıgu törkünü mine osunda. Arvana misal diyor. Şimdi bundaki aru sözü ne? Bizden ağızdaki tilimizde mesela aru sözü bizden kız balağa karatladı. Arvak deyimiz misal. Arğula deydi, arulau deydi misal. O şekilde sözler köp bizde. Osuların barlığındaki dünya ne degen kezde kasiyetteli. Bunu endi ardaqtı, kasiyetti aru sözü, ardaqtı, kasiyetti degen söz. Jaratau. Tüyen. Allah jar bolsun deydi. Ötebeydaqtın çibagerlik bayanında aytat. Jar tüyenin bir atağı. Yeni bir atağı buyda salma dep koyat misalı. Sonda osu jar degenin özü de qarap atsaңız endi tüyenin kasiyettiligi. Artkan tüyenden süyengen en küçtü bolsun deytin. Misal osu sekildi makaldar bar. Sonda siz tängir retinde osu süyeniş. Bulaş etkanda sizdin jar. Buğranı əsiresi mesela bizden. Kazaklar künü bugün gödeyin kasiyetli sanaydı. Sebebi ne deyken gözde, buğra jarağın gözde, müna çüydösüne çayırı şıgat. Yendi osu çayırlanıp, çüydösüne yakı kuyruğun sabalanıp, bu lende çıdamay getet. Bu lende ne gizgi jaktan alğın gözde, buğranın bir kelege tüsü kezindegi bir bolatın kubuluz. Bul. Osu gözdegi buğralardan kayt et desen, yani buğranın çayırından alıp, bunda kiye var dep, onu jäne kırımdap, emdik karakterde tutmadın jağıda bolğan. Tüyöşülür tonguş kayuğa ustalğan tüyönü, buzbaşa deydi. Engenge şökkön buğranı görgündü. Atan tapsan küştü tap, engen tapsan sütü tap dep ırımdaydı. Urgaşı tüyü kızganşak, balajan mal bolğandıktan, boşalağanda könşüldük jerge getedi. Enesi jaŋa tuğan botasın, keude şuldasının astına basıp, jannan ketpeydi. Botası bar tüyölör, bozdamay ot jemeydi, botal tüyö sekildi, koradan şıkbay öldün bedeudun barlığında, onun baska tülüktördön parıktı, balajan ekenin körsötödü. Tüyü botasını 12 ay götürüldü. 12 aydan geyin tüyü botalaydı. Botalağan botası ayak kolun basalmaydı çiğki ökbe bir nersi bop tuvattı. Jalbısqa bop tuvattı. Pısık tuvmaydı. Al sol botanın şimdi basqa okşamaydı bir kasiyet var. Örkön deytin tonqoğu boladı. Botanın toğışıgının şimdi katık balgan cinşke kıygan kizdi uzunluğu bir ulaş tonqoğu var. Arasında şın kiyiksiz. Ол шекин ішінде тұрып қалады екен, бота өлді. Сол өркенді түсіреді. Қонарлы түйенің уызына тойған бота өзіндігінен түсіріп сайды. Той алмаған ботаға бірде екі келі қойдың құйрығын жылытып, ерітіп, құйып, сол май арқылы түсіреді. Содан кейін бота қоскүндік болмайды. Ботаны қоскүндік дейтін ауруы да осыдан пайда болады. Түйе бошалағанда ғана емес, негізінен келесімен тұрғы алып, ұзап жайылатын мал. Onun osu erekşeligini eskerip kalkımız. Tüyö karagan jauğa, sıyır karagan dauğa jolgat dep turaqtandırsa. Ümbetay jırau, ketegen bolsa tüyön jau, tebegen bolsa biyen jau dep kezinde jırğa qosqan edi.
Алайда түйе келесінен оңайлықта бөлініп кетпейді. Туылған ботаны қазақтар ерекше күтім қалған. Көршілері түйесі боталаған үйге арнайы келіп, бота аяқтандыру, кей өңірлерді ботаның құйрығын тістеу, түйенің үлпер шөгіні шақыру сияқты ырымдар жасайтын болған. Ботаның құйрығын тістеген адам кіндік шеше орнында қаралып, жосын жоралғы алған. Ботаның табан тырнау. Бұл енді көш кейін атам болған кезде, жолдан таймайтын атам болсын, жүк көтеретін нар болсын деп жаңа ырымдар істеген. Себебі не деген кезде бұл біреуі түйенің ең үлкен қасиетінің біреуі табанында. Сондықтан жаңа түйені тағалайды. Рәсімі темірменен қарып отырып бұны тағалайды. Осы тағалау барысында қайтет десеңіз жаңа түйенің мұна табанындағы мүйізгөкті қарашық деп атаған. Сондықтан қазақтар жаңағы түйе тайғақ келеді, табанының мөрі кетсе, кәрі тайғақ келеді, жанарының нұры кетсе дейді. Түнде менің түсіме жиен еді сақараның шұбырған түйелері. Түйенің өркөшінде жыр боталап, түйенің боздауынан күйенеді. Көн табанын күйдірсін өртөсін не, көнеді бәрін олар жер төсінде. Кім айтар, алгебра туған жоқ деп, осынау түйелердің өр көшінде. Түйелер алыс сапар жолдың басы, құмға оларды иесіз қор қылмашы. Түйе деген көтергіш крандардың көзі түрі көне бір формуласы. Сүтін ішіп шудасын кие жүріп, қастерлейік түйені сүйе біліп, түйелер түйелерді тәрі ұстайық, бармас біз болашаққа түйе мініп. Екі талай күндерді иелері, азап сорын атанға тие беді. Атанна арқасын сүйе беді, атам байқұс несіне сүйенеді. Сондықтан ба түсіме жиен еді, сақараның шұбырған түйелері.